Ал шығыс Қазақстанда қорғандарды жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Таяуда Қатонқарағайдағы екінші саркофаг құрылысы аяқталмақ. Аспан астындағы музейдің бой көтеруіне қазынадан 90 миллион теңге бөлінген. Қазір өңірде мінәжат орындары картасын жасақтау қолға алынды. Оған берел жазығы да енді. Қазір мұндағы нөмір 5-ші обада археологиялық қазба жұмыстары жүріп жатыр. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған қазба жұмыстары тың жәдігерлердің табылуына негіз болары сөзсіз. Тарихтың жаңа парақтарын ашуға студенттер де біріксідей ат салысып жатыр. Биыл 3-ші жыл болды келгеніме. Маған осы жұмыс ұнайды. Былай қарасан, жұмыс қиын секілді. Тас тасу, күрек ұстау деген. Бірақ оның аяғында ең күштісі бар, ол сүйек тазалау. Оған өте шыдамдық керек. Ол маған ұнайды. Былай кішкентай щетканы алып, тазалап отырған ол өте күшті деп ойлаймын. Болашақта мен археолог болам ба деген ойым бар.